Орал қаласы бойынша 43 үй апатты деп танылған. Оларды сүріп, азаматтарды қауіпсіз баспанаға көшіру күн тәртібінен түспейтін мәселе. Қазынадағы қаржыны үнемдеп, бизнес субъектілерінің жұмысын жолға қоюмен қосымша жұмыс орындарын ашып, азаматтарға жаңа баспана сыйлауды көздеген мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасы жұмыс жасауда. Қазіргі таңда осы бағдарламаның аясында 11 тұрғын үй сүріліпті. В городе уже снос аварийных домов. Шахарымызда 43 үй апатты деп танылған, олардың 4-і биылғы жылы түсірілді. Сондай-ақ биылғы жылдың аяғына дейін тағы 4 үй сүріледі деп жоспарланып отыр. Осы бағдарламаның шарапатын көріп отырған жандардың бірі Надежда Сурова кейіпкеріміз жаңа баспанаға қол жеткізген. Бүгінде 2 бөлмелі пәтерде өмір сүріп жатқан Орал қаласының тұрғыны бағдарламаға қатысуды ойлап жүрген жандарға қорықпастан шешім қабылдауға кеңес береді. 2016 жылдан бері 2 қабат апатты деп танылған тұрғын үйде өмір сүргенбіз. Бұрынғы үйімізде тіпті ыстық су да болмайтын, ал 2014 жылы үйіміз өртеніп кетті. Бірақ араға бір жыл салып, үйіміз алғаш болып мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында сүрілді. Қазіргі таңда жаңа 2 бөлмелі пәтерде өмір сүріп жатырмын. Бәріне ризамын. Баспанам көңілімнен шықты. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағдарламасының аясында салынған тұрғын үйлерге инженерлік желілер, аулаларды абаттандыру мен балалар алаңқайын салу қалалық әкімдікке жүктелген міндет. Ажар Хамитова, Олег Писаренко, Рустам Жумашев, ТДК Ақ Теларнасы.